Әл-Хаким. Алла Тағаланың көркем есімдерінен. Толық мағынасы даналық иесі, қате жасаудан пәк. Қате жасау оның даңқына сай келмейді. Ол әр нәрсені өз орнына қояды. Зікір етудің пайдасы: ілім мен даналық иесі болу, көреген болу, істі даналықпен жасау. Я Хаким, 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 даналық иесі. Я Алла, бізге даналық бере көр. Әрбір істе көреген болуымызды нәсіп ет. Жасаған істерімізді даналықпен жасауымызды өзің нәсіп еткейсің. Дұға тілектеріңіз қабыл болсын.